Сәлем достар, бүгін біз сіздермен Мистер Биннің оқиғасын оқып аударамыз. Бүгінгі видеоның форматы сәл ерекше. Бірінші бірнеше сөйлемді оқимыз, аударамыз, сосын тура сол үзіндісін серияның эпизодын көретін боламыз. Қазір біз үзіндісін көріп көріңіздер. The waiter took the cover off the plate and walked away. Take off, алып тастау. Даяшы тәрелкенің бетін жауып тұрған қақпақты алып тастады және кетіп қалды. Бүгінгі видео ұзақ болмақ, сондықтан шайларыңызды, печеньеларыңызды дайындап, видеоны тамашалаңыздар. It was Mr. Bin's birthday, and he wanted to enjoy it. What could he do? Мистер Биннің туған күні болатын. Және ол enjoy, рахаттану дегенді білдіреді, бірақ бұл сөйлем ол уақытты жақсы өткізгісі келді. Туған күнін қызық өткізгісі келді деген мағынада. What could he do? Ол не істей алмақ? Не істесе екен? How can I make this important day a happy day, he thought. I know. I'll go out to a restaurant for dinner this evening. I'll enjoy that. Important, маңызды. Thought, think, ойлау етістігінің өткен шақ формасы. Осы маңызды күнді қалайша бақытты күн етсем екен деп ойлады. I know. Мен білемін. Мен кешкі асқа ресторанға барамын. I'll enjoy that. Маған ол ұнайтын болады. Mr. Bin didn't often eat in restaurants. They were sometimes very expensive. And he sometimes did things wrong when he was in a new or strange place. Mr. Bin ресторандарда жиі тамақтанбаған. They were sometimes very expensive. Олар кейде өте қымбат. Do things wrong тіркесі қателесу, дұрыс жасамау, дұрыс орындамау деген мағынаны білдіреді. Яғни ол жаңа бір түрлі орындарға барған кезде қателеседі. Осы сөйлемнен Мистер Бин кейіпкердің ерекшелігін көріп отырмыз. Oh dear, life wasn't easy for Mr. Bin. Oh dear, қазақ тіліне О құдай, деп аударуға болады. Life wasn't easy for Mr. Bin. Мистер Бинға өмір оңай емес. That evening, Mr. Bin put on a clean shirt. Сол кеште Мистер Бин таза жейдесін киді. Put on, кию. Shirt, жейде. He put on his best coat and trousers. Ол ең жақсы пальтосын және шалбарын киді. He put on his best shoes. Ол ең жақсы аяқ киімдерін киді. Then he drove to a restaurant in the center of town. Сосын қаланың ортасындағы ресторанға көлікпен барды. He arrived at 8 o'clock and went inside. Ол сағат 8-де келді. Arrive, келу, жету. And went inside. Inside ішке кірді. It was a very nice restaurant. Ол өте жақсы ресторан болды. Everybody was wearing their best clothes and there were flowers on every table. Everybody етістігі барлығы дегенді білдіргенімен де ол жекеше болып есептеледі. Сондықтан мұнда everybody were емес everybody was болады. Барлығы өздерінің ең жақсы киімдерін киіп алған. And there were flowers on every table. Әрбір үстелдің үстінде гүлдер болды. I'm going to like it here, thought Mr. Bin. This is a good restaurant for my birthday dinner. Маған бұл жер ұнайды, деп ойлады Мистер Бин. Бұл менің туған күндік кешім үшін жақсы ресторан. The manager met him at the door. Менеджер есіктен оны қарсы алып алды. Good evening, sir, he said. How are you? Would you like a table for one? Кеш жарық, сэр. Қалыңыз қалай? Бір адамға үстел керек пе? Yes, please, said Mr. Bin. Follow me, sir, said the manager. Follow, артымнан еріңіз, сэр, деді менеджер. He walked across the room to a table.
and Mr. Bean went after him. Ол үстелге қарай барды. Mr. Bean оның артынан жүрді. Here you are, sir, said the manager. This is a nice table. Мінекейіңіз, сэр, бұл жақсы үстел. He pulled the chair away from the table. Pull away – шығару, шығарып тарту. Ол үстелден орындықты шығарып тартты. Chair – орындық. Then he waited for Mr. Bean to sit down. Сосын ол Mr. Bean'нің отырғанын күтті. Mr. Bean looked at him. Mr. Bean оған қарады. Why is he taking my chair away, thought Mr. Bean. What's he doing? Неге ол менің орындығымды тартып алды, деп ойлады Mr. Bean. Не істеп жатыр? And he pulled the chair away from the manager and sat down quickly. Pull away from the manager. Ол менеджерден орындықты тартып алды да, тез-тез отырып алды. When the manager went away, Mr. Bean sat quietly for a minute. Менеджер кетіп қалғаннан кейін, Mr. Bean бір минуттай тыныш отырды. Then he remembered something. Сосын бір нәрсе есіне түсті. He took a birthday card and envelope out of his jacket. Took out. Бастапқы формасы take out. Шығару деген сөз. Take out of болса, мұнда jacket, пиджак, яғни пиджактан ол алып шықты. Birthday card, яғни открытка, және envelope. Envelope – конверт. Яғни пиджактан карта мен конвертті алып шықты. Next, he took out a pen and wrote Happy Birthday Bean inside the card. Сосын ол қалам алып шықты және Happy Birthday Bean, туған күніңмен Бин деп жазды. Inside the card, картаның ішіне, открытка ішіне. Then he put the card into the envelope and wrote his name on the outside of it. Сосын ол картаны, яғни открытканы, конверт ішіне салды да, өзінің атын сыртына жазды. Outside – сырты. He put it on the table, ол оны үстел үстіне қойды, and put his pen back into his jacket. Және қаламын пиджагына қайтадан салып қойды. Put back – орнына қою. After a minute or two, Mr. Bean pretended to see the card for the first time. Бір-екі минуттан кейін, Mr. Bean pretend – түр таныту, түр көрсету. Картаны бірінші рет көргендей түр танытты. Oh, a card for me, he said. Oh, карта, открытка. Маған ба? Деді ол. He opened the envelope and took out the card. Ол конвертті ашты да, ішінен картаны алып шықты. Take out – алып шығу, біз оны мына сөйлемде қараған болатынбыз. Take out. He read it carefully. Ол оқи бастады. Carefully – орысша айтқанда внимательно. Назар салып оқыды. Now, that's nice, he said. Somebody remembered my birthday. Менің туған күнім біреудің есінде екен. Сосын ол картаны стөлге тұрғызып қойды. The manager arrived with the menu and gave it to Mr. Bean.
Mr. Bin started to read it. Менеджер менюмен келді де Мистер Бинға берді. Мистер Бин оны оқи бастады. Oh dear, he thought. Everything is very expensive. What can I have? О, Құдай, барлығы қымбат қой. Не жесем екен? Mr. Bin got out his money. Mr. Bin ақшасын алып шықты. He had a 10-pound note and some coins. Ода 10 фунттық банкнота және кішкене тиындар болды. Note қағаз ақша, банкнота, coin тиындар. He put the money on to a plate. Ол ақшаны тәрелкенің үстіне қойды. Plate тәрелке. How much have I got? He said, and he moved the money round on the plate. Менде қанша ақша бар екен, деді ол. Және ақшаларды тәрелкенің үстінен move round деген дөңгелетіп былай жүргізді. 10, 11, and 40, 50, 55, 11 pounds and 55 pence. 11 фунт және 55 pence. He looked at the menu again. Ол менюға қайта қарады. What could he eat for 11 pounds 55? 11.55 фунтқа не жей алады? The manager came to his table. Manager оның үстеліне қарай келді. Are you ready, sir? He asked. Дайынсыз ба, сэр? Yes, said Mr. Bin. He put finger on the menu. I'll have that, please. Yeah, деді Мистер Бин. Ол саусағын менюға қойды да, I'll have that, please. Мен мынаны аламын, деді. The manager looked at the menu. The steak tartare. Менеджер менюға қарады. Tartare steak, sir? Yeah, әрине. Yes, said Mr. Bin. Steak. The manager took the menu and went away. Менеджер менюді алды да, кетіп қалды. Have you decided, sir? Yes. Could I have this, please? The steak tartare. Steak, yes. Mr. Bin sat and looked around the restaurant. Mr. Bin отырды да, ресторанда жан-жағына қарай бастады. Look around, жан-жағына қарау. There were a lot of people in the room. Бөлмеде, яғни ресторанда көп адамдар болды. There were a man and a woman at the next table. Көрші үстелде ер адам және әйел адам болды. They ate and talked. Олар жеп отырды, әңгімелесіп отырды. Suddenly, a waiter arrived at Mr. Bin's table with a bottle of wine. Кенеттен бөтелке шараппен даяшы келді Мистер Биннің үстеліне. Would you like to try the wine, sir? He said. Oh, yes, please, said Mr. Bin. Шараптың дәмін татып көргіңіз келе ме, сэр? Деді ол. Я, әрине. The waiter put some wine in Mr. Bin's glass, and Mr. Bin had a drink. It was very nice. He smiled, and the waiter tried to put more wine into the glass. Даяшы Мистер Биннің стақанына шарап құйды. Және Мистер Бин ішті. It was very nice. Өте жақсы шарап болды. Ол күлді, және даяшы тағы да шарап құйды. Of course, the waiter was right. First, the customer tries his wine. When he is happy with it, the waiter gives him more wine. But Mr. Bin didn't know this, and he quickly put his hand across the glass. Әрине, даяшы дұрыс деді.
Бірінші, келуші немесе клиент шараптың дәмін көреді. Егер оған ұнаса, даяшы тағы да шарап қояды. Бірақ мистер Бин оны білмеді. Және ол тезірек қолын стақанға қойды. Яғни, ішпеймін деген жест көрсетті. No, thank you, he said. I don't drink wine when I'm driving. The waiter looked at him strangely and walked away. He didn't say, why did you try the wine when you didn't want it, you stupid man? Жоқ, рахмет, деді ол. Мен көлік жүргізіп жүрген кезде ішпеймін. The waiter looked at him strangely. Даяшы оған бір түрлі қарады. Және кетіп қалды. Егер сен қаламасаң, неге шарап іштің? Сен ақымақ адам, деп айтпады. You like to try the house wine, sir? Yes, please. No. I'm driving. Mr. Bin took the knife from the table and started to play with it. He pretended to be a bad man. He pretended to push the knife into somebody. But he didn't really want to kill anybody, of course. It was a game. Mr. Bin үстелден пышақты алды да, knife сөзінде кей оқылмайды. Пышақ. Mr. Bin үстелден пышақты алды да, онымен ойнай бастады. He pretended to be a bad man. Pretend жаңа бұл сөз бізге кездесті. Түр көрсету деген мағынада. Жаман адамның кейпін көрсетті. Ол пышақты басқа адамға соғы болғандай кейіп көрсетті. Бірақ шындығында ол ешкімді өлтіргісі келген жоқ, әрине. Ол жай ойын болды. The woman at the next table looked at him angrily, and Mr. Bin quickly moved the knife. Next, he hit the glasses and played on his table with it. Ping, ping, ping they went. Көрші үстелде отырған әйел адам оған ашуланып қарады. Және мистер Бин тезірек пышақты қозғалтты. Сосын, ол онымен үстелдің үстіндегі стақандарды және тәрелкені ұра бастады. Пing, ping, ping деген дыбыстар шықты. After a minute, he played the song Happy Birthday on the glasses. He smiled and thought, I'm very clever. Бір минуттан кейін, ол Happy Birthday әнін стақандармен ойнай бастады. Яғни пышақты стақандарға тегізіп дыбыс шығарып. Ол күлді және ойлады, мен өте ақылдымын. But the woman at the next table didn't think that's clever or oh yes, that's funny. She thought, that man's really stupid, and she looked hard at Mr. Bin. Бірақ көрші үстелдегі әйел адам олай ойламады. Ол ақылды деп, немесе, о я, ол қызық деп ойламады. Ол мына адам ақымақ деп ойлады. And she looked hard at Mr. Bin. Және ол мистер Бинға әзер қарады. Mr. Bin put the knife down and looked at his napkin. Mr. Bin пышақты қойды да, салфеткаға қарады. Салфетка майлық немесе сулық. It's a very nice napkin, he thought. Бұл өте әдемі салфетка екен, деп ойлады ол. The waiter saw Mr. Bin looking at his napkin. He didn't say anything, but suddenly, flick, he opened it for Mr. Bin. Даяшы мистер Биннің салфеткаға қарап отырғанын көрді. Ол ештеңе деген жоқ, бірақ бірден флик деді де мистер Бинға салфетканы ашып берді. Яғни ашып, жайып берді.
That's clever, thought Mr. Bean. I'll try that. Ақылды екен. Мен де солай жасап көрейін. And he began to move his napkin flick, flick, flick. Және ол салфетканы қайта-қайта қағып, яғни жайып бірнеше рет. Suddenly, the napkin flew out of his hand. Кенеттен салфетка оның қолынан ұшып кетеді. It flew across onto the next table. Ол көрші тұрған стөлдің үстіне қарай ұшады. The woman at the table looked around again. Онда отырған әйел адам жан-жағына қарайды. But Mr. Bean pretended not to see her. Бірақ мистер Бин оны көрмегендей кейіп танытады. His face said, "It's not my napkin." Оның түрі айтып тұрды. Бұл менің салфеткам емес. A minute later, the waiter arrived with his food. Бір минуттан кейін даяшы оның тамағымен келеді. There was a large cover on the plate, and Mr. Bean couldn't see the food. Онда cover деген бетін жабатын зат, яғни тәрелкеде оның беті жабық тұрды, және Mr. Bean тамақты көре алмады. But he gave the waiter money on the table. Бірақ ол даяшыға ақша береді, стөлге ақша қояды. Customers don't usually give waiter money when he arrives with the food. But the waiter didn't say anything. He took the money and put it in his jacket. Әдетте клиенттер даяшыға ол тамақты алып келген кезде ақша бермейді. Бірақ даяшы ештеңе деген жоқ. Және ақшаны алды да пиджагына салып қойды. Mr. Bean was happy. I'm doing everything right, he thought. Mr. Bean бақытты. Ол ойлады. Мен барлығын дұрыс істеп жатырмын. The waiter took the cover off the plate and walked away. Take off, алып тастау. Даяшы тәрелкенің бетін жауып тұрған қақпақты алып тастады және кетіп қалды. Tartare steak орысша татарский бифштекс болады екен. Және Википедияда жазылу бойынша блюдо из сырого говяжьего мяса. Яғни шикі сиыр етінен дайындалатын тағам. Mr. Bean looked at the food in front of him. He put his nose near the meat and smelled it. Then he put his ear next to it. Mr. Bean оның алдында тұрған тамаққа қарады. In front of шылауы алдында деп аударылады. Ол мұрынын етке жақындатты да оны иіскеді. Nose мұрын, smell иіскеу. Then he put his ear next to it. Және құлағын жақындатты. Ear құлақ. What's this? He thought. Бұл не? Деп ойлады ол. He put some of the meat into his mouth. Ол еттің кішкенесін алып, аузына салды. Suddenly, the manager arrived at his table. Кенеттен менеджер оның стөліне қарай келді. Is everything all right, sir? He asked. Are you happy with everything? Said Mr. Bean. He smiled. Барлығы да дұрыс па, сэр? Деп сұрады. Барлығы да жақсы ма? Деді мистер Бин, және күлімдеді. The manager smiled too. He walked away, and Mr. Bean's face changed. There was no smile now. He thought. They didn't cook this meat. Менеджер де күлімдеді, ол кетіп қалды. Мистер Биннің түрі өзгеріп кетті. Change – өзгеру. There was no smile now.
Енді бетінде күлкі жоқ. Деп ойлады ол. Олар мына етті пісірмеген. But he had to eat it. I don't want people to think that I am stupid, he thought. But I'll never ask for steak tartare again. Never. Ол оны жеуге мәжбүр болды. Had to жеуге мәжбүр. I don't want people to think that I am stupid. Адамдардың мен ақмақ деп ойлағанын қаламаймын. Бірақ тарттар стейкқа ешқашан тапсырыс бермеспін. Ешқашан. He pushed his plate away. Push – итеру. Ол тәрелкені итерді. Everything to your satisfaction, sir. But then the waiter went past his table. Go past жанынан өту. Бірақ даяшы оның үстелінің жанынан өтті. Is everything all right, sir? He asked. Бәрі дұрыс па, сэр? Oh, yes, said Mr. Bin. He smiled. Yes, everything is very nice. Thank you. Yeah, бәрі жақсы. Рахмет. He smiled and pretended to eat some meat. But the waiter went away before Mr. Bin put it into his mouth. Ол күлімдеді және етті аузына салғандай болды. Бірақ даяшы Мистер Бин етті аузына салғанға дейін кетіп қалған. Is everything all right, sir? Oh, yes. Are you sure? Oh, yes. What can I do with it? He thought. I can't eat this. Where can I hide it? Мен бұнымен не істесем екен? Мен мұны жей алмаймын. Қайда тықсам екен? Hide – тығу. Then he had an idea. Carefully, he put the meat into the mustard pot and put the cover on it. Сосын ода идея пайда болды. Асықпай, абайлап, carefully, абайлап, ол етті mustard – горчица, қыша. Қышаның ыдысына pot – горшок, ыдысы. Яғни қышаның ыдысына салып, оның бетін жауып қойды. Where can I put some now? He thought. I can't eat it, so I've got to hide all of it. Oh yes, the flowers. Наның бәрін қайда қойсам екен деп ойлады ол. Бұны жей алмаймын. Мен бұның барлығын тұғуым керекпін. Oh yeah, гүлдер. He took the flowers out of the vase. Ол вазадан гүлдерді алып тастады. But then the manager went past. So Mr. Bin pretended to smell the flowers. Бірақ менеджер жанынан өтіп кетті. Бірақ Мистер Бин гүлді иіскеп жатқандай түрік көрсетті. Very nice, he said. The manager smiled and walked away. Өте жақсы екен деді ол. Бірақ менеджер күлімдеді де ары қарай кетіп қалды. Quickly, Mr. Bin put some meat into the vase and pushed the flowers on top of it. Тезірек Мистер Бин кейбір еттерді вазаға салды да, оны гүлдермен ары қарай итерді. He looked around the table. Ол жан-жағына қарады. Where next? He thought. Yes, the bread. Келесің қайда? деп ойлады ол. Yeah, naan. He took his knife and cut the bread roll. Ол пышақты алды да, bread roll бұл батон булочка сияқты. Нанды кесті. Then he quickly ate the middle of it. Сосын тездетіп бұл нанның ортасын жей бастады. Middle – ортасы. Now he could push some meat inside the roll.
Қазір енді ол кейбір етті нанның ішіне итеріп салды. He did this, then he put the roll down. Солай істеді де, ол нанды қойды. He looked at the meat on his plate. There's a lot of it, he thought. Where can I hide it now? Ол қайтадан тәрелкедегі етке қарады. Әлі мұнда көп қой, деп ойлады ол. Қайда оларды тықсам екен? He looked at the small plate on the table. Perhaps he could hide some meat under the plate. He looked round. Ол үстелдің үстіндегі кішкентай тәрелкені көрді. Мүмкін кейбір етті тәрелкенің астына тығамын. Ол жан-жағына қарады. Nobody's watching me, he thought. Ешкім маған қарап отырған жоқ. So he took more meat from the big plate in front of him and put it under the small plate. Then he pushed down hard with his hand. Сондықтан ол үлкен тәрелкеден етті алды да, оның алдында тұрған. Оны кішкентай тәрелкенің астына сала бастады. Ол тәрелкені қолымен төмен қарай басты. Push down, төмен қарай басу. The waiter walked past his table again. Даяшы стөлдің жанынан өтіп бара жатты. Mr. Bin smiled at him and put his arm on the plate. Mr. Bin оған қарап күлімдеді де, тәрелкеге қолын қойды. After the waiter went away, he pushed down on the small plate again. Даяшы кетіп қалғаннан кейін, ол кішкентай тәрелкені қайта басты. That's better, he thought. Now you can see the meat. Good. But there is more meat. Where can I hide it? Бұл жақсырақ болды, деп ойлады ол. Енді ет көрінбейді. Жақсы. Бірақ мұнда тағы да ет бар. Қайда тықсам екен? He looked around the table. Ол стөлдің үстін қарай бастады. The sugar pot, he thought. But it's got sugar in it. What can I do? Қанттың ыдысы, деп ойлады ол. Бірақ оның ішінде қант бар. Не істесем екен? He thought quickly. Then he put some sugar into a wine glass. Ол тез ойланды да, қантты шарап стақанына сала бастады. Next, he put some of the meat into the sugar pot. Сосын етті қанттың ыдысына салды. Then he put the sugar from the wine glass on top of it. Сосын стақандағы қантты қанттың ыдысына еттің үстіне сала бастады. Good, he thought. Nobody can see it in there. Жақсы, ешкім мұны көре алмайды. Suddenly, Mr. Bin could hear music. Кенеттен Мистер Бин музыка естіді. Where's that coming from, he thought. Бұл дыбыс қайдан келіп тұр? He looked around and saw a man with a violin. Ол жан-жағына қарады да, скрипка тартқан адамды көрді. After a minute or two, the man came across to Mr. Bin's table and played for him. 1-2 минуттан кейін ол адам Мистер Биннің стөліне қарай келді. Mr. Bin smiled. This is nice, he thought. Mr. Bin күлімдеп, жақсы деп ойлады. Then the man saw Mr. Bin's birthday card and the music changed. Сосын Мистер Биннің алдындағы тұрған открытканы көріп, ән өзгеріп кетті.
The man started to play Happy Birthday. Ол адам Happy Birthday әнін ойнай бастады. The people at the other tables looked around when they heard the song. Басқа стөлдегі адамдар жан-жағына қарай бастады, әнді естігенде. Who's having a birthday? They thought. Then they saw Mr. Bin and smiled at him. Mr. Bin smiled back at them. Кімнің туған күні болып жатыр деп ойлады олар. Сосын олар мистер Бинді көрді, оған қарап күлді. Мистер Бин оларға қарап күлді. He pretended to eat some of the meat, but he didn't put it into his mouth. The man with the violin walked around Mr. Bin's table and watched him. He played his violin and waited for Mr. Bin to eat the meat. And he waited and waited and waited. Ол ет жеп отырғандай түр көрсетті, бірақ оны аузына салмады. Скрипка ойнап жүрген кісі мистер Биннің үстелін айналып оған қарады. Ол скрипкада ойнап, мистер Биннің ет жегенін күтіп тұрды. Күтіп тұрды, күтіп тұрды, күтіп тұрды. I'll have to eat some, thought Mr. Bin. He'll only go away when I eat it. Мен кішкене жеуім керекпін деп ойлады мистер Бин. Тек сол кезде ғана ол кетеді. So he put the meat into his mouth. Сондықтан ол етті аузына салды. And the man with the violin turned away to the next table. Сосын скрипка ойнап жүрген кісі басқа стөлге бұрылды. The meat was in Mr. Bin's mouth, but he didn't want to eat it. He wanted to put it somewhere, but where? He looked at the man with the violin. He moved quickly. He pulled open the back of the man's trousers and opened his mouth. The meat fell inside the trousers. Ет мистер Биннің аузында тұрды. Бірақ ол оны жегісі келген жоқ. Ол оны басқа жерге қойғысы келді. Бірақ қайда? Ол скрипка ойнап жүрген адамға қарады. Ол жылдам қимылдады. Ол кісінің шалбарының артқы жағын ашты да, аузын ашты. Сөйтіп, ет оның шалбарына құлады. Шалбарының ішіне, яғни түкіріп тастады. He smiled. That was clever, he thought. Ол күлімдеді. Ақылды болды деп ойлады ол. The man with the violin moved round the next table. Скрипкамен жүрген адам келесі үстелге барды. He played a song to the man and the woman. Ол ер адамға және әйел адамға ән ойнай бастады. The music was very beautiful. They listened and drank their wine. They watched the man with the violin, so their eyes weren't on Mr. Bin. Nobody's eyes were on Mr. Bin. He saw this and he had an idea. Ән өте әдемі болды. Олар әнді тыңдады және шарап ішіп отырды. Олар скрипка ойнап отырған адамға қарады. Сондықтан олардың көздері мистер Бинде болмады. Ешкім мистер Бинге қараған жоқ. Мистер Бин оны көрді де, оған бір идея келді. Mr. Bin quickly took the woman's bag from the floor. Mr. Bin еденде тұрған әйел адамның сөмкесін алды да, he opened it and pushed some meat inside it. Ол сөмкені ашып, кейбір етті сөмкенің ішіне салды. Then he put the bag on the floor again.
Сосын сөмкені қайтадан еденге қойды. But when he did this, he accidentally put his foot out. Бірақ солай істегенде, мистер Биннің аяғы байқамай стөлден шығып тұрды. Accidentally, байқамай. The waiter walked past with some plates of food, and he fell over Mr. Bin's food. Даяшы кейбір тамақ бар тәрелкелермен келе жатқан, және ол мистер Биннің аяғынан құлады, шалынды. The plates fell onto Mr. Bin's table and onto the floor. Тәрелкелер мистер Биннің үстеліне құлады және еденге құлады. There was a loud crash, and the people at the other tables looked up quickly. There was a loud crash, яғни бәрі салдыр-солдыр етті. Басқа үстелдегі адамдар тез сол бағытқа қарады. What happened? They said. Then they saw the waiter on the floor. Oh dear, they said. Не болды? Деді олар. Сосын олар едендегі даяшыны көрді. О, Құдай, деді олар. Now, Mr. Bin had another idea. Қазір мистер Бинге басқа идея келді. Here was the answer to his problem. Мұнда оның мәселесіне жауап табылды. He moved very quickly. Ол тез қимылдады. He pushed the meat from his plate onto the table with the other food. Then he pretended to be very angry. Ол өзінің ет тұрған тәрелкені итерді. Және ашуланған түр көрсетті. Look, you stupid man, he said the waiter. Oh, look at this. Қара, ақмақ адам. Деді ол даяшыға. Oh, look at this. Маған қара. The waiter got up from the floor. Даяшы еденнен тұрды. I'm sorry, sir, he said. I'm really very sorry. Мен расымен кешірім сұраймын сізден, сэр. The manager arrived at the table. Manager столикқа келді. I'm very sorry too, sir, he said. Oh, the food. Yes, it's everywhere, said Mr. Bin. Look, it's in the mustard pot, it's in the bread roll, it's in the vase of flowers. He took the woman's bag from the floor, and it's in here. He pulled open the back of the violin player's trousers. And here. Тамақ барлық жақта, деді мистер Бин. Қараңыз, ол қыша тұрған ыдысты ашты. Қыша тұрған ыдыстың ішінде нанда, вазада гүл тұрған. Ол әйел адамның сөмкесін алды да еденнен. Міне, мұнда да ет. Ол скрипка ойнап жүрген ойыншының шалбарын ашты да, мұнда да тамақ, деді. The waiter couldn't understand. Даяшы түсінбей қалды. Go back to the kitchen, the manager told him, and the waiter went away. Then the manager turned to Mr. Bin. Please, sir, he said, come with me. Асханаға бар, деді менеджер оған. Және даяшы кетіп қалды. Сосын менеджер мистер Бинға бұрылды да. Өтінемін, сэр, менімен бірге жүріңіз. What, said Mr. Bin? Oh, yes, all right. Не? Иә, жарайды. The manager took Mr. Bin to a clean table. Менеджер мистер Бинді таза үстелге апарды. Sit here, sir, he said. Осында отырыңыз, сэр, деді ол. Mr. Bin sat down. Mr. Bin отырды. Thank you, he said. The manager opened Mr. Bin's napkin. Then he got the birthday card from the other table. He put it on Mr. Bin's clean table. Ол мистер Бинға орамалды ашып берді, және открытканы басқа стөлден әкеп стөлдің үстіне қойды. Таза стөлдің үстіне. Thank you, said Mr. Bin. The man with the violin came across and played happy birthday to him again. Mr. Bin smiled. Now everything was all right.
Скрипка ойнап жүрген кісі сонда келіп Happy Birthday әнін ойнады. Мистер Бин күлімдеді. Қазір барлығы жақсы. Now I can start again, he thought, and this time I will do everything right. Қазір бәрін басынан бастаймын деп ойлады ол. Осы жолы бәрі дұрыс болу керек. Is the most appalling man. I really cannot. Please do forgive us. The waiter arrived at Mr. Bean's table. He put a plate in front of Mr. Bean. The manager smiled and took off the cover. Даяшы мистер Биннің үстеліне келді. Ол мистер Биннің алдына тәрелке қойды. Менеджер күлімдеді және қақпақты ашты. Mr. Bean looked down and he stopped smiling. Мистер Бин төмен қарады. Оның жүзінен күлкі жоғалып кетті. There in front of him was a very large plate of steak tartare. Онда оның алдында үлкен тәрелкеде тартар стейкі тұрды. Қайтадан сол шикі ет. Видеоның соңына дейін қарағандар үшін бонус. Мистер Бинді сомдайтын актер туралы 3 факты. Мистер Бин кейіпкерін сомдайтын актердің аты Роуэн Аткинсон. Және оны әлемге танымал еткен кейіпкер Мистер Биннің аты бастапқыда Мистер Уайт болмақшы болған. Одан кейін оны Мистер Каулифлауэр деп ауыстырған, ең соңында Мистер Бин атауы таңдалған. Роуэн Аткинсон The Lion King, яғни Король Лев анимациялық фильміндегі Зазудың дауысын дыбыстаған. Және үшінші факт, Роуэн Аткинсонда көліктердің үлкен коллекциясы бар. Көпшілік адам Мистер Биннің сомдайтын актердің Роуэн Аткинсонның шынайы өмірдегі дауысын естіп көрмеген, сол үшін қазір оның өмірдегі дауысын естіп көрейік. A lot because, to get a part, the guy has to go half a mile to the back of the warehouse and then come back again and he brings it back and he says. Сонымен бүгінгі видео сіздерге ұнады деген үміттемін, пайдалы болды деген үміттемін. Егер ұнаса лайк басыңыздар, каналға тіркелмесеңіздер, каналға тіркеліңіздер, және келесі видеоларды жіберіп алмас үшін қоңырауша белгісін басып қойыңыздар. Сонымен қатар сіздерден сұрайтыным, осы видеоны достарыңызбен бөлісіңіздер. Келесі кездескенше, бай!